Елімізде қазір таза Қазақстан жалпыұлттық акциясы өтіп жатыр. Соның арқасында өзен, тау, тас, сай, сала, күл қоқыстан көз ашып қалды. Алайда бір жағын тазалап болмай жатып, екінші жағы шашылып жатқан жай да бар. Қоршаған орта тазалығын сақтауды өз нысанасына алған тілшіміз Шынар Әділханқызы тарқатады. Облыс орталығынан 50 шақырым жерде осындай әдемі сары қырама бар. Халық арасында бұл жер көк қия аталып кеткен. Жергілікті тұрғындар ауыл маңындағы су айдынының шомылу орнына әлде қашан айналдырып алған. Арнайы демалыс орны мен белгілі бір мекеменің қарамағына кірмеген соң жаны ашып айлап жатқан ешкім жоқ. Себебі мұнда қоқыс қалдықтары мен шыны бөтелгеден аяқ алып жүру мүмкін емес. Табиғаттың сыйын таптап жатқан өзге емес, өзіміз. Ағынды судың айналасында жатқан мынадай үлкенді кішілі қоқыстарды айтпағанда таудың етегінде жатқан, үйіліп жатқан деп айтайыншы, қоқыстарды көріп көңіліміз қынжылды. Аймақтағы тағы бір шомылуға арналмаған су айдыны осы. Тыйым салынғанына қарамастан, мұнда күніне ең кемі 50 адам суға түсуге келеді. Жайыс шомылса мейлі ғой, айдынды таптап, жағасына қоқыс лақтырып кетеді. Тазалап жүргіміз осында, қолымызды тазалаймыз. Шомылуға болмайды. Шомылған кезде қауіпсіздік ережелерін сақтаңыздар деп түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. ЧС, полициямен бірлесіп. Ал тазалау біз өзіміздің 5-6 адамымыз бар, соларды аптасын тазалап тұрамыз. Шіліңгір шілдеде келгендер су жағасына бөтелке, қалбырдан бөлек қауын қарбыз қабығын тастап, суды ластап кетеді. Оған дәлел мына тау болып үйіліп жатқан спирттік ішімдіктің шөлмектері. Әр адамның өзіне байланысты. Бір адам тазалайтын болса, жан-жағындағылар тазалайды. Сонымен мына жер таза ұстауға болады. Мусор жинау керек қой, басқа не айтамыз? Жоқ, таза емес енді, шашылып жатыр ғой. Бүгін тазаласақ, ертең дәл осылай үйіліп тұрады. Бұл аймақтың мәселесінен мезі болдық дейді жауапты мамандар. Сондықтан бұл маңайды арнайы шомыл аймағын ашу керек дейді. Ол үшін аудан әкіміне ұсыныс тастап үлгерген. Кетеді екі гектар шамасында сызбасын сыздырды. Мына жерде, мына жақта. Заңды қылып қоршау жасап, кәдімгі цивилизация жасамақшымыз. Қайда, қашан ұсыныс берді? Оны ұсыныс беріп қойдық бұл жерге. Қашан? Аудан әкіміне тастадық. Олар водолаздарды шақырып, мынаны тексертеді. Мынаны, ананың бәрін. Егер шомылуға жарайтын болса, суға шомылу аймағы деп осы жерде арнайы белгілейді. Жаныңызға жақын жандармен жаздың аптап ыстығында бірге уақыт өткізгенге не жетсін. Бірақ демалыстың соңында өзіңізден шыққан қоқыс қалдығын, сіздерге айтып тұрмын, өзіңізден шыққан қоқыс қалдығын ала кетуді ұмытпаңыз. Әйтпесе, осындай табиғатқа едәуір залал келтіресіз. Сюжетті әзірлеу барысында Сауран ауданының жауаптылары сарқырама маңын тазалап жатқан фотолар әкелді. Сыннан нәтиже шықты деген осы. Шынар Әділханқызы, Талғат Елеубеков, Досжан Аяған, Түркістан 24.